Қасым хан қайтыс болғаннан кейін Қасым ханның беделінің күшті болған сондай, одан кейін оның баласы Мамаш таққа отырады ғой. Дегенмен де сол кезде Қасым ханға жақын жүрген бір әкешеден туған бір ана болған. Әдік сұлтан дейтін болған. Әдік сұлтанның ұлдары қарсылық жасап Мамашты өлтірді. Мамашты қалай өлгенін ешкім айтпайды. Түнгі бір қақтығыста өзара аттан құлап, атқа тапталып өлтірілген. Бұл шамамен 1-2 жылда ғана басқарылып болды. Одан кейін билікті Әдік сұлтанның ұлдары алып алды. Тахир басқарды 10 жыл. Оның інісі болған екен Әбілқасым дейтін. Оны қарсыласы бүкіл бәленің бәрі осы Әбілқасымнан келіп жатыр деп, соны өлтіреді қарсыластары. Ал Тахир өлгеннен кейін қазақ хандығында бір мезгілде 3 жерде не болды, регионға байланысты. Батыста Қожа Ахмет дейтін болды, немесе Ахмет дейді. Бұйдаш Тахирдан кейін ол қырғыздарша жетісу жерінде болды. Тоғым дейтін хан мына орталық Қазақстанда. Бұл 1523-тен 1537. Хақназар билікке келгенге дейінгі 14-16 жылдық кезең ғой. Бұны уақытша әлсіреп кезеңі дейді. Тіпті Дулати бұл кезеңді тағдырдың тәлкегіне бұл халық жер бетінен жойылып кетті деп жазады.